Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Астанада Қарағанды облысының күндері ұйымдастырылды. Еліміздің бас шаһарында жәрмеңкені азық-түлікпен толтырған қарағандылықтар елорданың мәдениет орындарында Астана жұртшылығын әнмен күйге бөледі. Қаламызда Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол» тарихи драмалық фильмінің тұсауы кесілді. Үлкен экранға енді ғана шыққан тарихи туынды Ялтада ұйымдастырылған халықаралық кинофестивальде гран-при иеленіп үлгерді. Тілшілер қанды қақтығысқа дайындалды. Ұрыс аумағында журналистерге қандай тыйым салынады? Сәлден соң тілшілеріміз баяндап береді. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Елордасы Астанада Қарағанды облысының дәстүрлі азық-түлік жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Онда үздік ауыл шаруашылық өнімін өндірушілер 840 тонна тауарын апарды. Аталмыш шара Астанада баға тұрақтылығын қалыптастыру мақсатында өткізілді. Жәрмеңкені қыздырған қарағандылықтар бас қаланың жұртын азық-түлікпен қамтып қана қоймай, өнермен де тәнті қылды. Қарағандылықтар жәрмеңкеге 71 тонна ет, 15 тонна сүт өнімдерін, 6 тонна балық, 36 тонна өңделген азық-түлік апарды. Сондай-ақ жұмыртқа, көкөніс, жеміс-жидекті Астана жұрты қолайлы бағамен сатып алды. Жалпы тауарлар базардағы нарық бағасынан 15-20% арзанға сатылды. Барлық өнімдер тиісті талаптарға сай. Бұл шараға 131 шаруа қожалығы мен 16 өңдеуші кәсіпорын қатысты. Бұның бәрі делдалдың арқасында өседі бағаның бәрі. Мысалы, жерде еттің бағасы кейінгі жылда өскен жоқ. Ең керемет еттердің өзі бірінші қолдан 1000 теңгеден асқан жоқ. Сондықтан да нәрге келіп 1100-ден, мысалы сиыр еті, 1200-ден жылқы еті, 1000 теңгеден қой еті, 950 теңгеден қой еті, шошқа еті сатылып жатыр. Сондықтан да шаруаға да тиімді, Қарағанды облысына жылда көп келеді. Дегенмен биыл ерекше, биыл күннің өзі де жақсы болып тұр. Елдің бар келіп, өзінің алатын нәрселерін алып жетіп кетіп жатыр. Қояндының жәрмеңкесіндей, мұнда да шаруа қожалықтары мен әр аудан қаладан келген өнерпаздар жиналған жұрттың көңілін көтерді. Жәрмеңкеде көпшілік бүркітші Мақпал Әбдіразақованың бүркітін қызықтап, ұлттық ойындар да ұйымдастырылды. Қарағанды облысының әкімі мен Астана қаласының әкімі жәрмеңкені аралап шықты. Екі әкім сатушылармен тілдесіп, көпшілікпен пікір алмасты. Шараға 9 аудан 3 қаланың тауар өндірушілері атсалысқан. Жарты тонна сиыр еті, жарты тонна қой еті, сонымен қоса сүт өнімдері. Оның ішінде сары май, ірімшік, қаймақ және де 150 литр біз қымыз әкеліп отырмыз. Мына қымыз сол кісілердің шаруа қожалығының арнайы шығарған өнімі. Жыл сайын біз осыған әкеліп отырмыз, халықтың игілігіне беріп отырмыз. Халықты көріп отырсыздар, қуанып отыр. Жақсы, тиімді бағада, халыққа қолжетімді бағада болып отыр. 5 жылға келдік. 14 ешкі әкелдік, жылқының бағасы 1250-ден, ешкілер 1000 теңгеден, және де сары май әкеліп отырмыз, қолдым, алдым, 1600-ден, тварог әкелдік, ірімшік 400 теңгеден, құрт әкеліп отырмыз 500-600 теңгеден. Шаруа қожалықтар басшыларының айтуынша, азық-түлік өнімдерін өздері өндіріп, сапалы тауарлары санитарлық бақылаудан өткізілген. Жалпы халық та қолжетімді бағамен тауарды сатып алғанына өте қуанышты. Осындай делдалсыз жәрмеңкелер жыл бойы ұйымдастырылса дейді астаналықтар. Мына жәрмеңке жақсы болды. Жақсы арзан жылқының етінен алдық. Міне Қарағандыйский колготкий насосный алдық бәрін. Осындай болып тұрса жақсы міне. Жұмыртқа алдым, бағасы 200 теңгеден. Он жұмыртқа. Барлығын айтым баған. Барлығын еттерді оңды, және күйлі еттерді әкелген жақсы. Қысы бәрі жақсы, жақсы. Өте жақсы. Елімнің осылай Қарағанды облысының көтерілгеніне өте қуаныштымын. Тән көп болса, ән көп болады деген осындай концерттеріне келіп, астаналықтарды қуанта білсін. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырып жалғастырайық. Тұңғыш президент кітапхана қоры қарағандылық авторлардың кітабымен толықты. Қарағанды облысының Астанадағы күндері тұңғыш президент кітапханасында жалғасты. Онда аймағымыздың басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков сарыарқа сериясымен шыққан 100 томдық жинақ пен Әлихан Бөкейхановтың жақында жарық көрген 15 томдығын тапсырды.
Тұңғыш президент кітапханасында Нұрсұлтан Әбішұлы туралы жарияланған материалдар мен естеліктер, елбасының өзінің еңбектері орын тепкен. Президент кітапханасының атқарушы директоры Бейсенбай Жұмабек бастаған кітапхана ұжымы қарағандылықтарды құрметпен қарсы алды. Аталмыш шараға Сарыарқа кітапханасы жинағына еңбектері енген авторлар да жиналды. Сарыарқа кітапханасы деген бір үлкен бір жаңалық болды. Облыс үшін, жалпы халқымыздың мәдениеті үшін. Жинақтардың мына осы Астанаға келіп бірінші президенттің кітапханасына тапсырып жатқанның өзі бір үлкен бір ауқымды шара. Сарыарқа кітапхана сериясы мен 100 томдық жинаққа 352 автордың шығармасы енген. Бұл жинақ 800 экземплярмен былтыр басылып шықты. Сарыарқаның 3 ғасырлық әдебиетін қамтыған көп томдық мұраны әзірлеу жұмыстары 2 жылға созылған. Сонымен қатар Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдық мерейтойына орай 15 томдық еңбектер жинағы да басылып жатыр. Әлихан танымшы ғалымдардың зерттеуімен жарық көрген 9 томы да президент кітапханасынан орын алды. Жерлестеріміздің шығармаларын топтама ретінде жинақтап, оны осындай 100 томдық ретінде шығарған болатынбыз. Оны бүгін мына Қарағанды облысының Астанада өтіп жатқан күндер болып жатқасын әкеліп осы біздің еліміздің тұңғыш президентін кітапханасына сыйлық ретінде тапсырып отырмыз. Президент кітапханасының ұжымы қарағандылықтарға елбасының өзінің еңбектерімен және Нұрсұлтан Әбішұлы жайында жазған жаңадан шыққан кітаптарды сыйлады. Кітапханада Қарағандыдағы арқасаз фольклорлық ансамблі шығармашыл қауымға арнап өнер көрсетті. Қарағандының Астанадағы күндері Сарыарқа өнерпаздарының өнерімен жалғасты. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол» атты фильмі Қырымдағы кинофестивальде гран-при жеңіп алды. Ал басты рөлде ойнаған Алтынай Нөгербек әйел образын сомдаған үздік әртіс деп танылды. Қаламызда кең ауқымды тарихи туындының көрсетілімі басталды. Сарыжайлау кинотеатрында өткен тұсаукесерде қарағандылық көрермендер актерлермен жүздесіп, алғашқылардың бірі болып отандық киноны тамашалады. Мен алсам, ағадал өз малымды ғана да. Кет бұлай жолды бөгемек. Тоқтат! Қарауыңда! Халықаралық кинофестивальге 12 жұмыс ұсынылған. Қазақстаннан Нұртас Адамбаевтың «Тараз» және Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол» фильмдері қатысқан екен. «Анаға апарар жол» фильмі халықаралық кинофестивальде гран-приді иеленді. Сондай-ақ Алматыдағы Еуразиялық кинофестивальде тұлпар жүлдесін де алып үлгерген. Оның ішінде басты рөлдегі Алтынай Нөгербек әйел образын сомдаған үздік әртіс атағын жеңіп алды. Осы рөл мені актер ретінде ашты, дейді Алтынай. Үздік әйел рөліне ұсынылып, оны жеңіп алғаным мен үшін үлкен бір баға жетпес бір байлық болды. Осы жобада біздің қазақтың тарихын барынша сыйғыстыру, енді ықшамдап болса да кіргіздіруге, сыйғыстыруға тырысқан. Ол үлкен бір сол жағынан қиындықтар туындады бізге, мысалы өйткені фильмнің хронын ұзартып алуға да болмайды, фильмнің динамикасын сақтап қалу керек. Сатаевтың киносында қазақ елінің тарихи оқиғалары бейнеленген. Жалпы фильм басты кейіпкерлер Мәриям мен баласы Ілиястың өмірі арқылы суреттеледі. Онда кеңес үкіметін орнатуда қантөгістен бастап тәуелсіздікке дейінгі халықтың басынан өткен қиындықтар кезең-кезеңімен баяндалған. Атап айтқанда қазақтың бас көтерер азаматтарының репрессияға ұшырауы, жаппай ашаршылық, соғыстың ауыр азабы, ақырында қазақ елінің тәуелсіздікке жеткен белестері бәрі де көрерменнің көз алдында тізбектеліп өтеді. 20-шы ғасырдағы ащы шындықты экранға алып шығады. Ұрпаққа үлкен тәрбие беретін кино. Біз кімбіз, біз осы күнге қалай жеттік, осының бәрін ашып көрсетеді. Және де бүгінгі күнімізге осы тәуелсіз елде өмір сүріп жатырмыз, тыныштық, бейбітшілік заманы, сізбен біз сұхбаттасып тұрмыз. Осының барлығы да әрине бұл бабалардың ақтан қанның, берген жанның, тердің арқасы деп білемін. Сарыжайлау кинотеатрында актерларды өңір басшылығы құрметпен қарсы алып, әртістер халықпен тікелей жүздесті. Облыс әкімі шығармашылық ұжымды жүлделерімен құттықтап, естелік сыйлықтар тапсырды. Совет үкіметі еңбекші балалардың көзін ашуға күш салады. Осы киноның мағынасы қандай? Ол қандай ой туғызды? Оның үстіне жаңа айтылғандай, Ялтада өткен кинофестивальде гран-при алған болды. Сол сондықтан
біздің мына бүгін келіп атқан қонақтарымызды осымен құттықтап жіберейік. Тарихи драма Қазақстан, Беларусь, Тәжікстан елдерінде түсірілді. Днепрді алу көрінісіне 500-ден астам адам мен кәсіби каскадерлар жұмылдырылып, 300-ге жуық әскери қару-жарақ пен пиротехника қолданылған. Фильм отандық кинотеатрларға 42-тің 29-нан бастап көрсетілуде. Көпшіліктің көңілінен шыққан туындыны қаламыздағы Саржайлау кинотеатрынан көруге болады. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Еліміздің жетекші арналарының тілшілері қарулы қақтығысқа дайындалды. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылып жатқан әскери оқу-жаттығулары бұл жолы Қарағанды облысының Спасск орталығында өтті. 3 күндік семинарда 40-қа жуық тілші бас қосты. Олардың арасында 1-ші Қарағанды телеарнасының түсірілім тобы да бар. Баса көктеген содырлар кенеттен автобусқа шабуыл жасады. Айнала жарылыс, құдды бір шытырман оқиғалы кинодағыдай. Атыс шабыстың айғағы автоматтың даусы. Қарулы қақтығыста сақ болу. Қауіпті аймақта өзін қалай ұстау керектігін тілшілерге Қарағанды облысындағы Спасск оқу-жаттығу орталығында үйретті. Осымен 6-шы жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан әскери дискурс жаттығуларында 40-қа жуық тілші бас қосты. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері алдымен семинарға қатысып, артынша алған білімдерін іс жүзінде көрсетті. Шынайы өмірде осындай алған ақпаратты пайдаланбау менің ойымша жақсы болар еді. Бірақ әрине осындай дискурс, осындай семинар өткізілуге міндетті түрде өткізілуге керек. Тілшілерге қауіпсіздік үшін баспасөз жазуы мен арнайы киімдер де берілді. Салмағы ауыр, бірақ қатысушылар қанды қақтығыстан аман оралу үшін бұған да көніккендерін айтады. Ұйымдастырушылардың да мақсаты сол. Журналистер өздерін бізбен әскери адамдармен осындай семинарларда, бағанағы сабақтарда біздің арамызда сұрақ пен бізге олар сұрақ қояды, біз оларға жауап береміз. Біз білмегенді олар айтады, олар білмегенді біз үйретеміз. Сөйтіп сондай мақсаттарды өзіміз орындап жатырмыз. Отынды сіріңкесіз тұсату, ланкестерден зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсету, әскери оқиғаларда дұрыс жария ету. Тілшілерге осы және өзге де мәселелерді нұсқаушылар 3 күн бойы түсіндіріп бақты. Дәстүрге айналған дәрістің соңғы күнде журналистерге Қорғаныс министрлігінің арнайы сертификаттары да табысталды. Алмас Мұсабеков, Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы бейнелеу өнері мұражайында теңіз деңгейінен 100 фут тереңдікте атты ерекше көрме ашылды. Мұнда National Geographic журналының лауреаты Надежда Кулагинаның 60-тан астам авторлық жұмысы көпшіліктің назарына ұсынылды. Келген қонақтар таңғажайып теңіз әлемінің фотосуреттерін тамашалап өз бағаларын берді. Надежда Кулагина Алматы қаласында шет тілінен аудармашы болып жұмыс істейді. Бос уақытында ел аралап, суасты өмірін фотосуретке түсіргенді ұнатады екен. Бүгінде саяхатшы әлемнің атақты дайвинг орталықтарын жартысынан астамын аралап үлгерген. Автордың өзі көрменің ашылу салтанатына қатыспады. Ол Индонезияда сүйікті ісімен әуестеніп жүр. Бұл Надежданың екінші көрмесі. Алғашқысы Алматы қаласында өткен болатын. Фотографтың әріптестері саяхатшының жұмыстарына әсіресе жастар үлкен қызығушылық танытады. Она имеет несколько премий. Оның осы сала төңірегінде бірнеше халықаралық сыйлықтары бар. Және әлемнің көптеген мемлекеттерінің мұражайларына жұмыстары қойылған. Бұл көрменің тақырыбы бүгінде өзекті екендігін айтуға болады. Себебі келер жылы өзіңіз білетіндей елімізде Экспо 2017 көрмесі өтетін болады. Оның басты бағыты экология тақырыбына арналмақ. Ал суасты өмірі әлі күнге дейін толық зерттелмеген тосын сыйларға толы жеке әлем. Көрмеден суасты өмірімен қатар екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі артефактар мен суға батып кеткен кемелердің фотосуреттерінде табуға болады. Тылсым сырға толы туындыларды тамашалауға жастар көп жиналды. Соның бірі Қарағанды мемлекеттік университетінің студенті Тоғжан Әлімжан. Қаламыздың тұрғыны мұражайға алғаш рет келген көрінеді. Тоғжан аталмыш көрмеден ерекше әсер алғандығын айтады. Алматылық Надежда Кулагинаның фотокөрмесі, яғни фотографтың өте қызықты. Ал екінші көрмеде бізде Александр Чижевскийдің, яғни жазғандары, салған суреттері көрмесі екен, өте қызықты, бізге ұнады.
Надежда Кулагинаның авторлық туындылары алдағы уақытта Астана қаласында да көрсетілмек. Ал қарағандылықтар болса, суасты өмірмен қаламыздағы бейнелі өнер мұражайынан қазан айын 16-сына дейін тамашалай алады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, 1-ші Қарағанда телеарнасы. Қарағандылық жас өнерпаздар біліктілігін жетілдіруге мүмкіндік алды. Алматы қаласының үрмелі аспаптар оркестрінің жетекшісі Жанат Ерманов шаһарымызға музыкалық білімімен бөлісуге арнайы келді. Іс-шара барысында нөмірі 2-ші музыка мектебінің тәрбиеленушілеріне шеберлік сабағы өткізіліп, дәріс оқылды. Исполнители мы услышим концерт. Олар бүгін өнерлерін көрсетумен қоса педагогикалық білімдерімен бөліседі. Жұмыстарындағы әдістемелік жаңашылдықтарын көрсетіп, педагогтердің кәсібилігін арттыруға көмегін тигізеді. Бізде мұндай шаралар жиі өткізіліп тұрмайды, сондықтан бүгін бізде ерекше күн. Біз өте қуаныштымыз. Кеншілер қаласы бұрыннан мәдени біліммен ерекшеленеді. Оған мысал ретінде әлі күнге дейін танымалдылыққа ие қаламыздан шыққан дирижерлер мен музыканттарды алса болады. Жанат Ермановтың басшылығымен басталған гастрольді концерт номер 2-ші музыкалық мектебінде өтті. Оның себебі аталмыш мекеме бірінші болып жас талант иелеріне есік ашқан мәдениет үйін бірі екен. Егер де Қарағанды қаланың тәжірибесін айтып кетсек, Қарағанды музыканттары өте жоғары деңгейде өздерін көрсетіп білді. Мен өзім көп жылдар консерваторияда сабақ беремін. Сол істеп жүрген жылдарда арғашанда абитуриенттерді алған кезде Қарағандыдан өте күшті музыканттар келеді. Сондықтан мен айтатын осы жердегі музыка саласындағы жұмыс өте жақсы деңгейде жүріп жатыр деп айтуға болады. Шеберлік сабақтарынан кейін оңтүстік Астанадан келген қонақтар көрерменге ағашта жасалған үрмелі аспаптарда ойнап берді. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, 1-ші Қарағанда телеарнасы. Мінез бен жігердің тартысы. Спорттық сарапшылар қарағандылық Сарыарқа мен Тверь қаласының ТХК хоккей клубтарының ойынына осындай баға берді. Қос ұжым арасындағы кездесулер тарихы екеуінің де алма-кезек бірнеше мәрте ірі есеппен жеңіске жеткендерін көрсетеді. Бұл жолғы ойын да чемпионаттың ең қызықты кездесулерінің бірі болды. Кездесудің шымылдығы ашыла сала Тверь ойыншыларына есеп ашудың реті келді. Иван Ивановтың күшті соққысы қарағандылықтардың қорғаныс шебін бұзып өтіп, Георгий Гелашвили шайбаны қақпаға бағыттады. Есеп 0-1. Айдын иелері 2-ші 20 минуттықта ғана қарқын алды. Сарыарқа ойыншыларының белсенді қимыл әрекеті қонақтарды ереже бұзуға итермеледі. Нәтижесінде ТХК ойыншылары айдыннан қуылып, қарағандылықтар есепті теңестіріп қана қоймай, алдыға шықты. Алдымен Дмитрий Желнировский қарсыластың қақпасының кілтін таба білді. Арада 3 минут өткеннен кейін Сергей Банашков есепті 2-1 жеткізді. Кездесудің соңғы кезеңі де нәтижелі болды. ТХК шабуыл қарқынын күшейте қауіпті комбинациялар ұйымдастыра бастады. Дегенмен нәтиже шықпады. 3-ші 20 минуттықтың ортасына таман Павел Копытин Тверь ойыншыларының қақпасына 3-ші шайбаны салды. 2 минуттан кейін Сергей Твердохлебов есеп айырмасын 4-1 дейін ұлғайтты. Тек кездесудің соңғы минуттарында ғана қонақтарға 2-ші шайба салудың реті келді. Қорытынды есеп 4-2 қарағандылықтардың пайдасына. Әлеуеті тең екі команда ойнағандықтан кездесу өте тартысты болды. Ешкімнің де жеңіліске ұшырағысы келмеді. Жанжалдасу төбелес те орын алып жатты. Сол себепті айдыннан қуылу көп болды. Бұл ойын плей-офф деңгейінде кездесудей болды. Ешкімде ұпай жоғалтқысы келмейді. Қарсылас мықты. Сол себепті де бүгінгі ойынға қатты дайындалдық. Бұл хоккей, мұнда басқаша ойнау мүмкін емес. Бұл Сарыарқаның өз айдынындағы 4-ші ойыны және қатарынан 4-ші жеңісі. Арқалық ұжым келесі ойыны сырт айдында өткізетін болады. 11-ші қазан күні қарағандылықтар Нефтекамск қаласында жергілікті Торспен күш сынасады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.